Köle baba, mana balanı ауылдың шетінен тауып алып үйін паналатқан байғұс әйел бүгін маған жетектеп әкеліп отыр. Төле бабаның атың кім балақай деп сұрағанына сабалақ дейді бала іркілмей. Бұл бала басында өз атын да білмеген ғой. Сабалақ деп елдің жай атай салған есімі бұл. Бұған басын шайқаған төле баба, баланың көзінде от бар екен. Жақсы боп өссе ұлым болар. Жаман боп өссе құлым болар. Осында қалдырып кетіңдер. Арада қанша уақыт өтеді. Үйдің керегесінен жақсы әңгіме тыңдап өскен бала саналы азамат болып жетіледі. Сол сабалақ бала далада қозы бағып жүріп ылғида «Мен қазаққа хан болам» деп жапан далаға жар сала талаптанған екен. Құдай қолдап, нәтижесінде қазақтың ең ардақты, ең ұлы мәртебелі ханы болды.